Франция астанасында лаңкестік әрекеттің беті қайтарылды. Парижде шабуыл ұйымдастырмақ болған 4 адам тұтқындалған. Олардың арасында бір әйел бар. Тінту кезінде бұл азаматтардан Калашников автоматына арналған патрондар мен дабыл тапаншасы табылды. Күдіктілердің бірі 4 жыл бұрын Сирияға аттанбақ болғанда қамауға алынған болып шықты. Өткен жылдың күзінде бостандыққа шығарылып, үйде қамап ұстау жазасы тағайындалған болатын.